Алматыда үш күнге жалғасқан Жұбанов Вест 2024 бірінші халықаралық заманауи музыка фестивалі өз мәресіне жетті. Фестиваль аясында Испания, Ресей және еліміздің жетекші музыканттары үздік музыка жауһарларын орындап, арнайы шеберлік сағаттарын өткізді. Сондай-ақ шара барысында отандық жас суретшілер көрмесі де ұйымдастырылды. Дәл осы фестивальде еліміздің мәдениетіне үлес қосып жүрген өнерпаздардың еңбегі паш етілді. Испаниядан үш бірдей Барселона музыка академиясының үш профессоры келді. Бір скрипач, бір виолончелист және пианист-композитор. Фестиваліміздің аясында бірінші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясы бастау алды. Оның аясында Саян Ақмолда, әйгілі қобызшы қазақстандық алдыңғы таптағы жағы өнерпазымыздың жинағы ашылды. Яғни қобызға арналған шығармалар оның жағы қобыз жинағы.